Енді осы Рамазан айына да аз уақыт қалды. Биыл алғаш рет ораза ұстауға ниет етіп отырған адамдарға нені ескеру қажет? Негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әр амалды істеген кезде ең бірінші көңіл аударатын нәрсе ол ниет. Адамның ниеті осы амалының дұрыс болуына және Алла Тағаланың алдында ол амалының қабыл болуына ең негізгі себепкер. Сондықтан осы Рамазан айы басталмастан бұрын біз ниетімізді туралап алуымыз керек. Осы Рамазанда, иншалла, мен бастан аяқ бірінші күннен соңғы 30-шы күніне дейін оразамды ұстаймын. Екінші, ниет қылғаннан кейін осы Алла Тағалаға тәуекел ету керек. Я Алла Тағала, осы менің оразамды ұстауыма аман есен жаңағы арасында қаза қылмай басынан аяқ ұстап шығуыма мүмкіншілік бер деп Алла Тағала тәуекел ету керек. Бірақ арасында енді бір қиыншылықтар немесе шариғат тарапынан рұқсат етілген бір себептер болып, содан ораза ұстай алмай қалса, ол бөлек мәселе. Бірақ өзі жаңа ешқандай себепсіз оразаны бұзбаймын деп нақты Алла Тағала тәуекел ету керек. Сосын үшінші мәселе, енді бізде қазір ауруға шалдыққан кейбір адамдар бар, ауруларының жаңағы себебі осы ас қорыту жүйесі дұрыс істемейді. Солар тексеріліп, жаңағы мұсылман дәрігерлер болса, осы оразаның маңызын түсінетін, солармен ақылдасып, жаңағы диеталарының түрі немесе ораза ұстау барысында қандай жаңағы нәрселерді жеп, қандай нәрселерді жемеу керек екенін ақылдасып алған. Алдын ала кеңес алып алған дұрыс. Кеңес алып алған дұрыс. Өйткені намаз, жаңағы ораза, осы Рамазан айында істелінетін қандай да бір құлшылықтың түрінің бәрі, ол адамның денсаулығына тікелей байланысты. Сіз мысалы күні бойы ораза ұстап, содан кейін кешке ауыз ашып, одан кейін жаңағы тарауих намазын басқа құлшылық жасаудаға жаңағы күшіңіз жетпей шаршап қалсаңыз, ол да қиын. Сондықтан уақытты дұрыс жаңағы бөліп, жейтін тамақты дұрыс ойланып алып, сөйтіп оразаңызды өткізсеңіз, одан сауап көп.